Қайырлы күн баршаңызға. Біз Астана қаласының сыртындағы 40 километрдей жердегі мынау кезінде халық жауы деп қазақтарды қырды ғой, солардың әйелдерін қамаған Алжир лагеріне келіп жатырмыз. Соған арнайы көрме музей ашқан. Сол жерге келіп жатырмыз. Рұқсат берсек, іштерінде түсіреміз, Алла қаласа. Алласы қасында ана жерде мешіт бар екен. Ана жерде мешіт тұр. Алла қаласа, рұқсат берсе, түсіруге іштерінде түсіреміз. Мынау білмеймін, не белгі екен, бас киім сияқты ма? Қасірет қақпасы, қуғын сүргін құрбандардың рухына тағзым етейік дейді. Әр осы жерде болған ұлттың елдері өздерінің елдеріне құрмет ретінде белгі қойған екен. Мына жерде Израильдің Қазақстандағы елшілігі дейді, тұтқын еврей елдердің рухына не қойған? Тақта. Мына жерде Беларусь әйелдері, олар да осы жерде болған, соған тақта қойған. Армян дейді. Түрлі ұлттардың әйелдері болған. Француз әйелдері де болған екен да. Репрессияның құрбаны болған дейді. Неміске де қойған. Немістің де әйелдері болған да осы жерде. Посольство Германии, Астанадағы. Азербайжан, Грузия. Осылай кете береді. Ана жерде тағы бір талай елдер бар. Біз алдыңғы қақпасына келдік. Алдыңғы ходына. Бисмилля кірдік. Барак дейді. Осындай барактарда әйел адамдар тұрған. Қамаған осындайды. Қанша адамдар қиыншылық көргенде осындайда тұрып. Аты жөндері жазылған. Қаншама адамдар болған. Солардың бәрінің аты жөндері. Отыз, 40, 50 жылдарының басындағы саяси қуғын сүргін құрбандарына еске алу қабырғасы дейді.
музейдің артындағы ход. Жауыз жандар жүргізген кімге заңын, бақыт жайы мен қалай жыр жазамын. Бақыт жайлы мен қалай жыр жазамын. Айту қиын жыламай ал жыр атты, әйелдерге арналған түрме азарын дейді. Күзетшінің макеті. Осындай күзетшілер тұрған ғой. Машинада. Киноларда көрсетеді ғой. Мынандай вагондармен адамдарды алып келген, тасып алып келіп. Ішін көрек көрсетіп жіберейін. Этаппен осындай келген ғой. Ішінде манекендер. Темір пеш ортасында. Осымен біздің Алжирге музейіне келген неміз аяқталды. Негізі әрбір адам тарихын біліп жүру керек қой. Баршамыз біздің ата-бабаларымыздың жерімізде осындай нәрсенің болғанын біліп, ұрпақтан ұрпаққа айтып жүруіміз керек. Және де болашақта осындай нәрселерден Алла Тағала сақтасын деп тілеп дұға қылуымыз керек. Жақсы күндерде жолыққанша аманшылықта жолығайық.